Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Тікелей эфирде хабарымызды бастаймыз. Студияда мен журналист Алмат Хамид. Бүгін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы айтпақпыз. Эфир қонағы Нұрғази Қуаныш Шадыбайұлы, әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры Алматы облыстық филиалының директоры. Қош келдіңіз, Қуаныш аға. Кеш жарық. Құрметті көрермен, егер қандай да бір сұрақтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 41-17-57. Қуаныш Шадыбайұлы, қазіргі таңда медициналық сақтандыру десе, халықтың бірі түсінеді, бірі түсінбейді, бірі не керек деп жатыр. Енді осы медициналық, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру дегеніміз не? Соны айта кетіңізші. Ол енді мемлекетіміз, қоғамымыз мынандай деңгейге жеткені енді арғарай ең 30 үздік мемлекеттің арасына түсеміз дегенге соған арналған үлкен жұмыс. Ол жұмыс болғанда ол бір жылдық жұмыс емес. Ол 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл, басқа мемлекеттер 60-70 жыл соны өтіп атыр. Ол үлкен жұмыс халықтың сана сезімін біріншіден ауыстыруға. Қазіргі уақытта халық үйреніп қалған, кеңес уақыттан кейін бәріне жауап беретін мемлекет деп. Бірақ сол халықтың сана сезімін ауыстыруымыз керек. Әр адам, әр осы Алла Тағала берген денсаулығына өз жауап беру керек біріншіден. Екіншіден соны жұмыс беретін мекеме жауап беру керек, үшінші мемлекет жауап беру керек. Сонда ғана бәрде осы денсаулық сақтау саласындағы көмектің сапасы көтеріледі деп үлкен саясатпен жасалған қор, үлкен саясатпен келешекке арналған денсаулық сақтау саласын қаржыландыру мақсатымен жасалған үлкен қор, үлкен жұмыс. Ол жұмыс келешектің жұмысы. Бір күні басталып, сол күні бәрі дұрысталып кетеді деп ондай ой болмау керек. Ол бәрі де ұзақ жылға созылатын жұмыс. Халық үшін, ел үшін. Халықтың денсаулығын жақсарту үшін, сосынына көрсететін медициналық көмектің сапасын көтеру үшін. Қуаныш Шадыбайұлы, енді бұл жерде мысалға мынау өткеннің тәжірибесі ескерілген бе? Өткен тәжірибе мысалға... Өткен тәжірибе бәрінде әрине бақылап қаралған, одан басқа мынау дүние жүзінде басқа мемлекеттерде қандай қиыншылықтар болды, қалай өтті, сонда бәріне бағалап, таразылап, енді келешекке соның бәрінде де есте болу, соның бәрін санап шығу, сол арғарай осы қордың жұмысын елімізде жандырту жасайтын бәрі жұмыс көмегі әлде де жүріп атыр. Қуаныш Шадыбайұлы, енді біз көп жерде, көп нәрседе өзге мемлекеттердің тәжірибесін ескеріп, сол кісілердің тәжірибесін алып жатамыз. Осы біз көп жағдайда сол кісілерді көшіріп қатты кетіп қалған жоқпыз ба? Оны бәрінде де айтқан сөзіңіздің жаны бар. Неге десеңіз, тарихты ұмытпау керек. Кеңес уақытында да өте көп-көп жақсылық болды. Өте көп білім беруден де бастап, маман үйретуден, осы одан кейін әр салан жұмысын ол да жаман болған жоқ, жақсы болды. Кезінде ол басқа мемлекеттер бізден үйренді. Бірақ енді бізде деген кемшіліктер бар ғой. Біз жақсылықтарды шетелден алып, өз халқымызға, өз елімізге алып келіп, халқымызға көмек көрсетуіміз керек. Ондай жақсылықтар енді соңғы бір 15 жылда өте-өте көп енгізілді. Қазір мысалы, әр аймақта жүрекке операция жасала береді, мынау бұғынды ауыстыра береді. Қандай көмек керек, бәрінде де Қазақстанда елімізде жасалып атыр. Жасалмайтын екі-үш ауырлардың саны бар, оларды шетелге жіберетін, я шетелден мамандарды алып келіп, осы жерде жасататын, мамандарды үйрететін мемлекет бәр жағдайды жасап отыр. Енді бұл сұрақты қойып жатқаным, өзіңізді айтып кеттіңіз ғой,
алдыңғы қатарлы 30 елдің 30 мемлекеттің қатарына қосыламыз деп көптеген жағдайда еліктеушілікке басымдылық беріп қоятын сияқтымызда. Енді өзіңізде білесіз, көрермендердің көпшілігі де білер, бұл медициналық әлеуметтік медициналық сақтандыруды кейінге шегеріп тастады. Елбасы өзі шегеріп тастады. Біз бұны өзімізге енгізе салуға, бір жылдың ішінде күшіне енгізе салуға дайын болмай қалдық па? Содан кейін шегеріліп отырма бұл дүние. Халық дайын болмай қалды ма? Ол біреу дайын, біреу дайын емес. Нақты айтуға қазір олай айтуға болмайды. Неге десеңіз, халықтың сана сезімі біріншіден дайын емес. Екіншіден, мынау жиналып отқан қорға қаражат, он жайлап жыл сайын көтеріп, соны халыққа түсіндіріп айту біздің міндетіміз. Халықтың сана сезімін ауыстыруға. Бір, екіншіден, мынау саладағы қазір керегі цифровизация деп атырмыз ғой, информатизация. Соны жұмысты жеткізу, ары қарай осы жылдың аяғына дейін бітіру, содан кейін бәрін сақтандыру қоры жұмыс істеп, ары қарай соны алып кететін анау мемлекет бөліп атқан ақша, жиналған ақшаны нақты игеру, ол біздің міндетіміз. Соған дайындық әрине бар, бірақ 100% деп айта алмаймын. Сол жұмысы күннен күнге жасалынып жатыр. Енді мынау қазіргі таңда медициналық сақтандыру қоры, мысалға сіздердің филиал, республикалық филиал қазіргі таңда немен айналып жатыр. Енді бұны тоқтатып, шегеріп кейінге қойып қойды. Қазіргі таңда қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар? Олай айтуға болмайды, шегеріп артқа қойып қойды деп. Оған бәрі дайындық жүріп жатыр. Қазіргі уақытта осы 1 қаңтардан қор мынау мемлекет бөліп атқан бәрі денсаулық сақтау саласына бәрі қаражатты соны мекемелерге бөліп, соны қалай игеріп жатыр екен қарап, соны бәрі жұмысын жүргізіп жатыр. Сақтандыру қоры 1 қаңтардан 20 жыл деп жатыр ғой, енді бірақ елбасы айтып жатыр, оны созбандар 19 жылдан да бастай жіберіңдер деп. Енді соған қазір үкімет үлкен-үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Сол жұмыстар бәрі дұрыс болса, онда мүмкін 1 қаңтар 19 жылдан бастап жұмыстанамыз. Оның бәрін ары қарай істей береміз. Неге десеңіз, мына бөлініп жатқан ақша аз емес. Мысалы, Алматы облысына жыл сайын бөлінетін ақша 60 миллиардтан астам. Мына қаңтар айында аванс ретінде 82 мекеме 157 келісім шарт бойынша 12 миллиард 600 миллион ақша облысқа түсті. Сол ақшаның арқасында әр осы салада жұмыс істейтін мамандар, дәрігерлер, медбикелер, сосын санитаркілер, сосын жұмысшылар жалпы саны 33 мыңнан астам. Олар уақытында жалақысын алды. Ары қарай жұмыстары жүріп жатыр. Сол жұмыс жүріп жатқасын халық уақытысында бәрі медициналық көмекті алып жатыр. Сол жұмыста ары қарай біз дұрыстап жұмыс істеп, дұрыс игеріп бөлініп жатқан қаражатын ол біздің міндетіміз. Қуаныш Жадыбайұлы, енді міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға туралы заңнамаға қандай да бір өзгерістер енгізілді? Өзгерістер көп, ол өзгерістер тағы енгізіледі. Мынау бәрде қазір мынау нормативті правовой акт дейміз ғой, сол актілерге қазір көп өзгерістер енгізіледі де, сосын бәрде халыққа жеткізіп айтылады. Неге десеңіз, қазір жиналып жатқан мынау жұмыс берушілерден 5% негізі ол өте азықша, көп емес. Ол мысалы басқа мемлекеттерді алсақ, Германияда 15%-ға дейін. Орташа басқа ОСР-ге кіретін мемлекеттерде ең кемінде 10% болып жатыр. Біз қазір жайлап 5%-дан бастап жатырмыз. Ол жыл сайын 2 жылда бір рет па, 3 жылда бір рет па 10% көтеріледі. Халықты бірақ соған біз дайындап, айтып, түсіндіруіміз керек. Халық оны бәрін шошымай, ары қарай бәрін түсініп, осы қалай болып жатыр, мемлекет қандай ақша жұмсап жатыр,
қандай әр адам өз үлесін қосып атыр, соны бәрін түсіндіріп айтуыңыз керек. Қуаныш Жадыбайұлы, енді бұл сөзіңіздің жаны бар. Көптеген кісілер осы медициналық сақтандыру деген кезде көбісі кейбірі түсінбеген азаматтар бар, бәлкім әлі де түсінбегендері бар шығар. Көбісі айтады, мен мысалға 10 жыл болды, ешқандай ауырған жоқ, сырқаттанғам жоқ, мен жаңағы аурухананың табалдырығын аттағам жоқ. Мен енді болашақта да солай болса, мен ол ақшаны тегін беремін бе? Сонда не істейді, мен ақшам қайда кетеді деген? Мысалы, қазір жиналып атқан ақша, ол бәрде қордың шөті бар, Нацбанкте, сол жерде жиналып атыр. Ол ақшаға біз қазір тиісіп атқан жоқ, біз ол бәрде қаралып атыр. Мынау елбасының несі шықса, сол 1 қаңтар 19-шы, я 20-шы жылдан бастап пайдаланады. Бірақ оның бәріне де жауап беретін, оны тексеретін түгел бәр комиссиялар бәрде бар. Ол адамның ондай айтуы, ол өзі түсінбейді. Он жасы үлкеймей ме екен, он ертен ауырып қалса, бірдеме болып қалса, ол денсаулық сақтау мекемелеріне келіп, оған көмек керек жоқ болады ме екен. Я он әке-шешесі, пенсионерлер, я он туысқандар, үлкен кісілер ауырмай ме екен, оларға көмек керек жоқ па екен. Орысша айтқанда оны солидарный ответственность дейді. Оны осындай жауапкершілікті ол ойламай ма екен? Ол қоғамда тұрып тек қана өзін ғана ойлай ма екен? А мемлекетті, қоғамды, қасында тұратын көршілерін, туған туыстарын, әке-шешесін ойлайтын адам ба екен? Ондай сұрақ қоятын. Мен мысалы жас жігіттерге айтам, сендер әке-шешелеріңді әрине жақсы көресіңдер, әрине оларды құрметтейсіңдер, сыйлайсыңдар. А сендер құрмет дегенде соңғы рет қашан қолынан алып, жетектеп, поликлиникаға апарып, емханаға апарып, зерттеуден өткіздіңдер. Жүректерің ауырып отса, соларды ойлап отсаңдар. Сана сезімдерің қайда? Әке-шешелерің не? 10 шақты адам ба? Бір әкем бар, бір шешем бар. Ол үлкен байлық қой. Неге соларға көңіл бөлмейсіңдер? Ол да үлкен жауапкершілік қой. Әке-шешенің алдында, туған туыстардың алдында, келешек ұрпақтардың алдында, онда ойлану керек қой. Қуаныш аға, енді осындай түсінбей жатқан кісілер жаңағы өздерінің түсіп жатқан ақшаларын, ол қай жерде тұр, қалай тұр, бұны арнайы қайтып көре алады, қайтып білуге болады. Мына сайт бар, осы қордың. Сол қорды қазір жиналған 47 миллиард ақша. Бірақ ол ақшаны бәрі Нацбанкте, оған ешкім тиісіп атқан жоқ. Қандай мекемелер, осы мысалы Алматы облысында 82 мекеме, соның 29-ы жекеменшік. Басқалары мемлекеттік мекеме. Қалай жұмсап жатыр, қанша ақша бөлініп жатыр, қандай көмек көрсетіп жатыр, оның бәрінде де сол жерден көруге болады. Ол ашық. Ешқандай жабық не жоқ. Жақсы. Енді мынау Қазақстан Республикасындағы жұмыс істейтін шетелдіктері бар, еңбек мигранттары бар. Сол кісілердің жағдайы қалай? Бұл кісілердің жағдайы осы биылдан бастап өте жақсарылды. Неге десеңіз, оларды осы қорға ақша төлесе, бәр көмекті Қазақстан азаматтарымен бірге алатындай жағдай жасады мемлекет. Бәрі де бірдей. Ал енді біздің азаматтарымыз, мысалға шетелге барған кезде ауыр қалып, сырқаттанып қалса, біздегі медициналық сақтандыруды өзге шетелде қолдана ала ма? Жоқ. Қазіргі уақытта бүгінгі таңға қолдай алмайды. Оларға бөлек өздері басқа қорларға ақша төлеп, страховка дейді ғой, сонда медицинский страховка сақтандыру несін төлесе, ол жерде көмек көрсетіледі. Абылай біздің қордың несі әзірше басқа мемлекеттерде жұмыс істемейді. Енді ғой, біздің мынау облыс бойынша айта кетіңізші, қандай медициналық ұйымдар мынау сақтандыру қорымен шарттар жасасып отыр? Мысалы, ертеңгі бұл медициналық сақтандыру енгізілгеннен кейін бізді қандай жаңағы медициналық орталықтар қызмет көрсетеді, жеке клиникалар қызмет көрсетеді ма, осының бәрін қайдан білуге болады? Бәрі де сайтта бар.
біздің айтып отырмын ғой, 82 белгі қазіргі таңда 82 мекеме, 29-ы ол жекеменшік, басқасы мемлекеттік. Ол әр адамның өзіне байланысты. Қай жерге барам, қай жерде тіркелем, сол жерден басталады бәрі. Сосын қай көмек қандай керек, бәрінде де оны қарауға да болады. Бәрі порталда, мына компьютер арқылы бәрінде де жасауға болады. Ол бәрі жұмыс жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңға ол жұмыс нақты жасалып жатыр. Енді көптеген адам ойлайды аға, мысалға, қандай жаңағы мекемеге барсам да, өзіңіз айтып кеткендей, қандай дәрігер таңдаса да, ол сақтандыру қоры болғаннан кейін, ол өзі таңдай алады, өзі құқылы. Енді біреу жаңағы өзінің жалақысынан шегерімді аз береді, жалақы алғанына көлеміне байланысты, біреудікі аз болғаннан кейін, одан аз түсіп отырады, пайыздары. Енді медициналық көмекті, ол екеуі тең-бе-тең алып отырады ма? Тең-бе-тең алып отырады. Ол бәрде тек қана Қазақстанда емес, бүкіл дүние жүзінде ол жасалған, мысалы бізде жоспарлап отырған екі пакет болады. Сол екі пакетпен бәрі көмек тең болады. Басқа мемлекетте, мысалы Қытайда үш пакет, ол жерде бөлінген, көбірек төлейтін ақша, көбірек көмек алады, сапасы бөлек болады. Аз төлеген азаматтар ол тек қана экстренный көмек пайдаланады. Басқасына олардың нелер жетпейді. Қазіргі уақытта бізде Қазақстанда бәрі тең болады. Тең болады. Жақсы. Енді арнайы қорда аға осы ақшаның қалай жұмсалып жатқанын, қай жерге кетіп жатқанын арнайы қадағалайтын адамдар болады ма? Әрине, оны бәрі де қадағалайды. Ол Нацбанктан шығатын ақша қорға келіп түскенде бәріне де сайтқа бәрін жазып, көрсетіп, сосын қандай көмекке жұмсалатын, сосын мына приоритет деген болады, соған байланысты қалай мемлекеттің саясатымен қай саланы, қай бағытты көбірек ақша бөліп, қалай оны қолданып, қалай игеріп сол ақшаны, бәрі де әрине көрініп тұрады. Жақсы, түсінікті. Енді кімдер аға айтыңызшы, жарналарды төлемеуден бас тартуға мүмкіндіктері бар ма? Қандай да бір болсын азамат жарна төлеуден бас тартуға мүмкіндігі бар ма? Бар, бар. Ондай адамның саны аз емес, ол тек қана Қазақстанда емес, басқа мемлекеттерде де бар. Сонымен айналысатын басқа мемлекеттер, мысалы Америка Құрама Штаты 10 жыл сонымен айналысып жүр, әлі де шеше алмай жатыр. Японияда да ондайлары да бар. Бірақ енді олардың санын қалай болса да азайту керек. Олар үкіметке салығын төлеу керек. Сол салықтан ертен сол денсаулық сақтау саласына біздің қор арқылы ол ақша жұмсалу керекті. Халық үшін, ел үшін солардың қалай өмірі. Неге десеңіз, бәріне де байланысты, осы қаржыға байланысты адамның орта жасы да үлкеюі. Мысалы, Японияда 88-89 жас емес пе? Олар өте көп көңіл бөледі, үлкен кісілерге көп көңіл бөледі, пенсияда жүрген адамдарға. Бірақ олардың өздерін қаражаттары жетпейді ғой бәріне де. Жұмыс істеп жүрген адамдар өз ақшасын төлегенде сол ақша ана үлкен кісілерге де жұмсалады. Мүгедектерге де жұмсалады. Ол да енді қоғам өзінің осы адамзаттың түсінігімен жасалған нәрсе ғой. Бірақ заңды бәрі. Ол енді осы жарналар төлемейін дейтіндерге арнайы айыппұл салына ма? Әрине салынады. Әрине салынады. Ол жолы қазір бәрі талқылап жатыр, бірақ ең кемінде үш ай төлеу керекті. Сосын соңғы үш ай төленбей қалса, оған көмек тегін көрсетілмейді. Оған тегін көмек көрсету үшін оның иін деген болады ғой. Сол иін мен компьютерден қараса, тегін көрсете ме? Жоқ, төлей ме? Көрсетілген көмекке. Сон бәрі де біліп отырады. Әр ауруханада. Қуаныш Жадбайұлы, енді бізге берілген уақытта өз мерзімі жетіп қалды. Енді
соңғы бір сұраққа жауап бере кетсеңіз, бәлкім көгілдір экранның ар жағында тұрған көрермендердің ішінде бар шығар. Осы медициналық сақтандыру жайында кеңірек ақпарат алсам, толығырақ түсінсем, білсем дейтін. Бұл кісілер қайда бара алады? Кімнен біле алады? Бізге қорға келеді. Гауһар ана 87 адресіміз. Екіншіден біздің мамандар осы әр мекемелерге халықпен кездесіп, Нұр Отанда жетісіне бір рет бәрі түсініктемені береді. Жоқ, болмайды бізге тікелей керек десе, бізге келсін, біз әр сұрағына жауап береміз, міндет түрде. Бәрекелді. Енді құрметті көрермен, біздің хабарымыздың бүгінгі қонағы болған әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры Алматы облыстық филиалының директоры Қуаныш Шадыбайұлы. Аға келіп, сұхбат құрғаныңызға, біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп рахмет. Сізге рахмет. Құрметті көрермен, өздеріңізбен қоштасамыз, амандықта, жақсылықта жүрсек, сау саламатта болыңыздар.